жарық сәулесі призманың қабырғасына жеткен кезде ол шыны мен ауа шекарасында сынып бірнеше түстерге жіктеледі яғни әрбір түс екі ортаның шекарасынан өтер кезде әр түрлі бұрышпен сынады сондықтан да сәуле призманың басқа қабырғасына әр түрлі бұрышпен жетеді де олардың арасындағы сыну бұрыштарының айырмасы призманы тастаған кезде түскен кезде қарағанда артық болады сыну бұрыштарынан айырмашылығынан болатын жарықтың түстерге жіктелуі жарық дисперсиясы деп аталады сіз жарықтың сыну бұрышын берілген ортаның сыну көрсеткішімен анықтайтындығын білетін шығарсыз